Достар сәлем, сіздермен Шамил Қарақожа. Бүгін сіздермен кезекті сабағымызда кәсіпті бастауға немесе дамытуға қаржы тарту көздері. Былай қарасаңыздар, острый вопрос, кәсіп бастағымыз келеді, бірақ оған алғашқы салатын ақшамыз жоқ, ақшаны қайдан аламын деген нәрсе әрбір адамның, кәсіпке кірем деген адамның басына келетін бірінші сұрақ. Негізі кез келген кәсіпті былайша көп жағдайда ұсынылатын нәрсе ол өзіңіздің қолда бар нәрсемен бастап кетсін деп жатады. Но егер де сіз бір кішігірім дүкен ашқыңыз келсе де, жаңағы алдыңғы сабақтарда мысалға келтірген кофейня ашқыңыз келсе де, алғашқы кеміне 1-2 миллион кем дегенде, мысалы бір кофейняның өзіне кішігірім ашқыңыз келсе де, сондай ақша керек болуы мүмкін. Ондай қаржыны тарту үшін біз қандай көздерге жүгінеміз? Бүгінгі сабақ жалпы сол туралы болады. Кәсіп бастауға немесе дамытуға қаржы тарту көздері ең қарапайым бастапқы ереже, ол қаржы тарту жолы 3F деген ереже бар. Ол family, friends және fools дейді. Былайша айтқан кезде ең бірінші сіздің қаржы алатын көзіңіз ол қарапайым түрде сіздің айналаңыздағы отбасыңыздан бастапқы қаржыны сұрай аласыз. Екіншісі ол сіздің достарыңыз, яғни кәсіпке бірге кірейік, немесе сен маған инвестор бол, мен ары қарай кәсіпті жасағаннан кейін қайтарам деп, немесе инвестиция ретінде, болмаса қарыз ретінде алуға болады. Одан кейін fools дейді, яғни бұлар ақымақтар дейді. Кез келген іске, болмаса жаңағыдай көзсіз тәуекелге бара беретін болатын болса, сондай адамдарға жүгіну арқылы сіз алғашқы кәсібіңізге ақша тарта аласыз. Бұл бастапқы этаптағы қарапайым жолдардың бірі. Екіншісі ол инвесторлардың қаржысы, кәдімгі ақшасы бар адамға барып, өзіңіздің жобаны таныстырып, менде осындай профессионалды кәдімгі түрде осындай жоба бар, пәлен уақытта ақталады, осылай бизнес моделі осындай, осы қандай да бір әрекеттер арқылы маған ақша келеді деп моделін бәрін түсіндіріп, қаржылық моделін көрсетіп, неше айда ақталады, оған қанша доля бересіз, және де қаншалықты ол араласады, бүкіл операционкада сіз боласыз ба деген секілді бүкіл детальдарын келісіп, инвестордан қаржы тартуға болады. Инвесторды қайдан табасыз? Инвесторды көп жағдайда таныстардың инвестор болатын адамдар арқылы табуға болады, немесе қарапайым жолдар, немесе әртүрлі бизнес форумдарға, встречаларға, бизнес завтрактерге барып жүріп, онда жерге жаңағыдай кәсіпкер іздеп жүрген, сондай инвестиция жасай алатын адамдар көптеп келеді, и солар арқылы алғашқы инвестицияны табуға болады. Бірақ инвестормен келіскен кезде нақты сіздер ескеру керек, осы нәрсені түйіп алыңыздар, ол инвестор қарыз беруші емес, жобаға өзінің үлесін қосып жатқан адам. Яғни келісу барысында егер сіз одан тек қана қарыз ретінде алып жатсаңыз, жоба қандай да бір сәтсіздікке ұшырап қалған кезде соманы толықтай қайтарам деген секілді, онда әрине оның жобаңызға доляға кіргізбеу керек, тек қарыз беруші ретінде қарастыру керек. Ал инвестор болатын болса, онда жобаға төнетін рисктерді инвесторда сізбен бірге көтеру керек болады. Осы нәрсені ескеріп алыңыздар. Үшінші нәрсе ол мемлекеттік қолдаулар, яғни мемлекеттік қолдаулар кәсіпке бағытталған қайтарымсыз гранттар бар, бірнеше мемлекеттен берілетін бірнеше қайтарымсыз гранттардың түрі. Оны қазір жеке-жеке тоқталып, шарттарымен бірге сіздерге айтып өтетін боламын. Мемлекеттік қайтарымсыз гранттар кәсіп бастауға деген өте бір тиімді инструмент көзі. Жобаңызды өткізіп, қайтарымсыз алатын болсаңыз, өте күшті мүмкіндік. Одан кейінгі несие, бірақ кәсіп бастаған кезде әлі сіз ешқандай кәсіпті аяққа қоймадыңыз, табыс таппадыңыз, ондай жағдайда тек қана жеңілдетілген несиелер алуға тырысу керек, немесе даже оның ішінде жаңағыдай 1 жыл, 1,5 жыл каникулмен берілетін несиелерді ғана алу керек. Ал тупо келесі айдан бастап төлеп кететін несиелерді алып кәсіп бастау, ол 99% жағдайда мүлде ұсынылмайтын вариант. Енді ішіне кіретін болсақ, кәсіп бастауға арналған гранттардың ішінде, мемлекеттік қолдаулардың ішінде ол қайтарымсыз гранттар бар дедік. Соның нақты кәсіпке бағытталғаны ол бизнестің жол картасы 2025 деген бағдарлама бар. Соның аясында 5 миллион теңгеге дейін мемлекет тарапынан грант беріледі. Кәсіпке бағытталған мемлекеттік қолдаулар шарасының ішінде қайтарымсыз гранттар бар деп айттық. Сол гранттардың ішіндегі кәсіпті бастауға немесе дамытуға беретін
қолдау көрсететін гранттың түрі ол бизнестің жол картасы 20-25 бағдарламасы. Оның аясында 5 миллион теңгеге дейін қайтарымсыз грант алсаңыз болады. Оның толықтай шарттарын барлығын қазір мен сабақ барысында түсіндіріп беретін боламын. Жоба бизнестің жол картасы 20-25 бағдарламасы аясында жүзеге асады. Жауапты мекемелер әрбір аймақта облыс деңгейінде облыстық акиматтар ұйымдастырады. Оның ішіндегі кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық даму басқармасы немесе кәсіпкерлік және туризм басқармалары облыстарда облыстық акиматтардың осы басқармасы немесе республикалық маңызы бар қалаларда қалалық әкімдіктер соның ішіндегі осы басқармалар айналысатын болады. Жылына әр өңір бюджеттің бөлуіне қарай кемінде бір рет өткізеді, немесе ақша болатын болса тағы да 2, одан да көп рет өткізе алады. Бірақ қазіргі тәжірибе бойынша, өз тәжірибемнен айтатын болсақ, барлығы региондар жылына бір реттен өткізіп отыр. Уақытысы бойынша әрбір өңірдің әкімдіктерінің сайттарынан қарап, немесе Instagram парақшаларынан қарап отыру керек. Сол кезде ғана нақты датасын білесіз, өткізіп алмайсыз. Кез келген аймақтың конкурсына қатысуға бола ма деген сұрақ туындайды көп жағдайда. Мысалы, мен өзім Шымкент қаласындамын, Алматыға қатыса аламын ба деген секілді. Кез келген аймақтың грантына қатыса аласыз, компанияңыз сол аймақта тіркеуде болу керек ол үшін. Яғни өткізіп отырған жоба сол аймақта жасалу керек. Бұл дегеніміз, сіз кез келген аймақтың грантына қатыса аласыз, бірақ та жаңа ИП-ның регистрациясы сол аймақтың, мысалы Алматы облысына қатысып жатсаңыз, Алматы облысының қандай да бір ауданында, сол ауданның салық басқармаларында тіркеуде болу керек. Грант тұтқаннан кейін жоба сол өңірде, қай өңір сізге грант беріп жатыр, сол өңірде жүзеге асу керек. Жалпы ұйымдастыру тәртібі қалай? Әкімдік басқармасы сайттарына конкурсқа өтінім қабылдау даталарын жариялайды. Ол жарияланған дата туған кезде, келген кезде сіз өтінімдер қабылдау басталады. Сол өтінімдерге заявка беру керек боласыз. Өтінімдер толық қабылданғаннан кейін комиссия отырысы ұйымдастырылады. Комиссия отырысы түскен өтінімдерді толық қарастырып, өздерінің нәтижесін шығарады. Жалпы дәл осы экранда көріп тұрған ретпен гранттар беру жүзеге асырылады. Қатысу үшін қандай шарттар керек, қандай шарттарды орындаған кезіңізде сіз оған қатыса аласыз. Тек қатысудың өзі бір кәдімгі жұмыс, одан кейін ұтып алу ол тағы да бір екінші беті. Сіз тек қана заңды тұлға ретінде қатыса аласыз, яғни жеке кәсіпкер, ИПшник болып қатыса аласыздар. Және де жеке кәсіпкердің тіркелген уақытысы 3 жылдан асып кетпеген болу керек. Бұрындары жауапкершілігі шектеулі серіктестіктерге қатысуға рұқсат беретін еді барлығыне. Биылдан бастап тек бір ауыл бір өнім жобасына қатысушы тооларға ғана қатысуға мүмкіндік береді, рұқсат береді. 18 жастан асқан болу керексіздер. Студент болсаңыздар да қатыса аласыз. Жас үлкендігіне шектеу жоқ, тек пенсия жасына шығып кететін болсаңыз, онда сіз пенсияға шығып кететін болсаңыз, онда қатыса алмайсыз. Бір адам тек бір жобамен қатыса алады, бір отбасыдан бірнеше адам әртүрлі жобамен қатысса болады. Бизнес бастау жобасы аясында кәсіпкерлік негіздерін оқығандығы туралы сертификат алу керексіздер. Яғни бұл дегеніміз кәдімгі арнайы сайт бар, сол жерде кәсіпкерлік негіздеріне сіздерді оқытады. Сол жерден біліміңіз алған туралы арнайы сертификат береді, сол сертификат сізде болу керек. Кімдер қатыса алмайды енді? Салықтан және де басқа да берешектеріңіз бар болатын болса, салыққа қарсыз немесе несиеңіз бар, төлеу уақыты өтіп кеткен, счеттарыңыз аресте болса, онда қатыса алмайсыз. Заңды тұлға болып қана қатыса аласыз дедік. Егер заңды тұлғаны білесіздер, ИП-ның жұмысын тоқтатып қоюға болады. Егер сондай тоқтап тұрған ИП болатын болса, немесе банкрот жағдайында, немесе қайта құру кезеңінде тұрған заңды тұлға болса, онда ол қатыса алмайды. Негізі қызметі жылжымалы мүліктерді арендаға беру, тек арендаға мен айналысам деп қатыса алмайсыздар. Конкурс шарттары бойынша, яғни сіз 5 миллионға дейін қаржы сұрай аласыз дедік қой. Сіз сұрайтын қаржының кемінде 20%-ын өз тарапыңыздан қоса алатыныңызды дәлелдеу керексіздер. Мысалы, 5 миллион теңге сұрайтын болсаңыз, сонда 1 миллион теңге өз тарапынан бар деп көрсету керексіз. 4 миллион болса 800 мың деген секілді бар екенін көрсетіп, кәдімгі өзіңіздің Каспи Пэй, яғни болмаса банктың, заңды тұлғаның банк счетына салып, ол қаржыны сол жақта счеттағы
қалдық туралы справканы алып анықтаманы өтінім берген кезде тіркеп көрсетесіз. Еңбек шартында кәсіппен айналысуға тыйым салынған бізде қызметтер бар. Мемлекеттік қызметкерлер, ішкі істер органдарында әртүрлі сондай арнайы жасақтарда жұмыс істейтін адамдарға кәсіппен айналысуға тыйым салынған, яғни олар өз атына ИП аша алмайды. Ондай адамдар бұл грантқа қатыса алмайды. Просроченный коллекторға өткен несиеңіз бар болса, счет аресте болса, ИП-мен мүлде қатыса алмайсыздар. Көп адамда келетін сұрақтар осы, менің счетым аресте тұр, қатыса аламын ба деген секілді. Онда сіз тек қана басқа таныстарыңыздың атынан қатыса аласыз. Кім заявка беріп жатыр, ертең комиссия алдында қорғауға сол адам баратын болады. Ұсынылатын жобаға қойылатын талаптар қандай? Инновациялық бизнес жоба болу керек. Бұл міндетті талап. Инновация дегеніміз ол бір үлкен микрочип ойлап табу немесе бір дрон жасау деген сөз емес. Бұл жерде сол сіз грантқа қатысып жатқан аймақта ол сіздің идеяңыз болмаса, сол идея бойынша кәсіп түрлері жоқ болатын болса, ол инновациялық жоба болып табылады. Мысал айтатын болсақ, мысалы кез келген жерде макарон өнімдері сатылады, кез келген аймақта. Бірақ ол макарон өнімдері, мысалы мен Астанада болсам, Астанада ешкім жасамайтын болуы мүмкін. Егер мен макарон өндірісін Астанада жолға қоям деп қатысатын болсам, ол Астана үшін инновациялық жоба болып табылады. Сол секілді әрқайсыңыз өз регионыңызға инновациялық жоба ұсыну керексіздер. Экономиканың басым секторы тізіміне кіру. Экономиканың басым секторы деген бізде тізім бар, мемлекеттен, үкіметтен бекітілген. Ол жерде негізінен сол өндіріс саласы, білім беру салалары және де медицина салалары кіреді. Сол списокке кірген жататын кәсіптер ғана қатыса алады. Оны интернеттен дәл осылай іздеп қарап тауып алсаңыздар болады. Экономиканың басым секторы тізімі деп жазсаңыздар, сіздерге тізімді шығарып береді. Жаңа жұмыс орнын ашу, кемінде 2 адамды жұмыспен қамту керексіздер, және де 20% орнына кепілдік техника мүлкін көрсетуге болады. Яғни көп адамдарда 20%-ын көрсете алмай жатады, яғни өз тарапынан қосу керек. Сондай жағдайда сол кәсіпке қатысты, сол кәсіпте қандай да бір қызмет атқаратын сізде техникалар болса, аппараттар болатын болса, соларға оценка жасатып, сіз алып қойғансыз ғой өз тарапыңыздан. Соны 20% ретінде көрсетсеңіздер болады. Грант ұсынылатын жобаға, мысал, жаңа кеттік экономиканың басым секторынан болу керек деп, бұл жерде өндіріс, білім беру саласы деп кез келген кәсіппен болған қатыса алмайсыздар. Мысалы, саудамен қатысуға келмейді бұл гранттарға, саудамен қатыса алмайсыз, бірақ саудалап жүрген тауарыңызды өзім шығарам, өндіріс ашам десеңіздер қатысуға болады. Одан кейін, мысалы, кафе, асхана, фастфуд ашам деп қатыса алмайсыз, бірақ сол жерде қолданылатын қандай да бір заттарды өндірем деп, полуфабрикаттар мысалы шығарам деп қатысуға болады. Сұлулық салоны, шаш тараздар, мысалы сұлулық салондар, бұлар экономиканың басым секторына кірмейді, бірақ осы салонда жұмыс жасайтын мамандарды оқытам деп, оқу орталығын ашам деп, солай қатыссаңыздар болады. Яғни біз уже біздің саламыз экономиканың басым секторына кірмей тұрса, онда осы грантқа қатыса алатындай қылып түрлендіруге болады. Өтінім беру үшін енді не керек? Жеке куәлік көшірмесі керек. Өтінім ол кезекте кезет сайт арқылы заявка қабылданады, өзі автоматты түрде жасалады. ИП оның тіркелген туралы анықтама және талоны, салыққа қарыз жоқ туралы анықтама, бұлардың барлығы негізі автоматты түрде тексеріледі сайттан. Бизнес жоспарды міндетті түрде талаптарға сай етіп жазу керек. Егер сол сай етіп жазылмаса, онда сізді өтініміңізді қабылдамай қояды. Бизнес жоспарды өзіңіз жазасыз, болмаса әртүрлі консалтинг компанияларына жүгінуге тура келеді. Жетекшінің қолымен және өтініш берушінің мөрімен куәландырылатын өтініш берілген кездегі қызметкерлердің орташа саны туралы анықтама. Яғни сіздің ИП-ңызда қанша адам бар, соның санын жазып көрсетесіз. Оны қолмен анықтама жазып бересіз. Ол жерде айтасыз, заявка беру барысында, өтінім беру барысында ИП пәленшеде тіркелген адам жоқ деп қолмен жазып өткізесіз. Сіздің орныңызға біреу тапсырса, доверенность беру керек. Бұл жерде тек қана сіз үшін тапсыруға ғана заявка доверенность бере аласыз, ал бәрібірде соңғы защитаны сол заявка берушінің өзі жасайды. Доверенностьпен біреу барып қорғап беру деген нәрсе жоқ. Енді өтінім беру офлайн, қазір офлайн почти 100% қабылдамайды десек те болады, бірақ 2023 жылдан бастап бұрындары қолдау кезет сайты арқылы өтінім қабылданатын, қазір тек кезекте кезет сайты арқылы өтінімдер
қабылданады. Бүкіл нәрсені онлайн тапсыра аласыз. Сіз қалада отырсаңыз да, ауылда отырсаңыз да грантқа заявканы онлайн түрде беруге болады. Грантпен енді берілген қаржыны жұмсауға болады. Қайда жұмсай аламыз? Мысалы 5 миллион теңге ұтып алдық, кез келген нәрсені алып қолдана берсек бола ма деген секілді сұрақ туындайды. Жоқ, кез келген нәрсеге жарата алмайсыз. Өзінің заңды түрде бекітілген нәрселері бар, соған ғана жаратасыз. Оны сіз бизнес планда да жазып көрсетесіз. Құрал жабдық сатып алуға, шикізат алуға, технологиялар сатып алуға, франшиза сатып алуға және зерттеу жұмыстарын жүргізуге қолдануға болады гранттың сумасын. Енді грантпен берілген қаржыны қайда жұмсауға болмайды? Аренда төлеп тастауыңызға болмайды, айлық төлеуге болмайды, ол қаржымен туысқандарыңыздан зат сатып алуға болмайды, яғни қандай да бір құрал жабдықты сатып алдым деп туысқаныңызды көрсетуге болмайды. Кәсіптен тыс басқа нәрселерге қолдана алмайсыз. Той, жиын, кредит төлеп жіберуге болмайды. Егер де ондай фактілер анықталатын болса, онда сіз ақшаны штрафпен қайтаратын боласыз. Мал, ара, балық, тауық және де сондай биологиялық активтерді сатып ала алмайсыз. Яғни мал шаруашылығымен айналысам деп қатысуға келмейді бұл грантқа. Мал шаруашылығына қатысты қандай да бір өнімдер өндірем десеңіз қатыса аласыз, ал құр мал бордақылайым деп қатыса алмайсыздар. Жалпы 5 миллион грант туралы толық шарттары осындай. Гранттарға қатысып, бақтарыңыз сынап көріңіздер, ұтып алсаңыздар, кәсіпті бастап кетуге деген өте үлкен көмек. Келесі қаржы тарту көздерінің бірі ол жеңілдетілген несиелер. Жеңілдетілген несиелер дегеніміз ол мемлекеттің қолдауымен субсидиясы арқылы жүзеге асатын көмектің түрлері. Оның аясында сіз көптеген аз пайызбен үлкен суммадағы несиелерді алып, кәсібіңізді жаңа деңгейге шығара аласыз. Жеңілдетілген несиелер қандай мақсаттарға беріледі жалпы? Біріншісі инвестициялық мақсаттарға, қажетті құрал жабдықтар алуға, ғимараттар алуға, құрылғылар алу үшін инвестициялық бағытта алуға болады. Екіншісі айналым қаражатын толтыру. Көп жағдайда мысалы саудада жүрген адамдар айналым қаражаты үшін қаржы іздейді. Ол кісілерге жаңағыдай оборот қанша көп болады, егер айналым қаржысы көп болса, оборот соншалықты көп болады. Сол үшін де олар несиеге айналым қаражатын толтыру үшін жеңілдетілген несие алса болады. Жеңілдетілген несие берудің схемасы қандай? Несие алушы, яғни кәсіпкер, несие алушы ол несие беруші екінші деңгейлі банктерге жүгінеді, яғни Береке банк болсын, банк Центркредит, қандай да банктер, лизингтік компаниялар солар арқылы жүзеге асады. Субсидия жасайтын ұйым. Яғни несиелердің барлығы біздің екінші деңгейлі банктер, әртүрлі ұйымдар арқылы беріледі, кәдімгі өздерінің ставкасында, бірақ оның банктық ставканы біздің мемлекеттік субсидия жасайтын ұйымдар бар, солар арқылы субсидияланады, сол арқылы сізге ол ставкасын түсіріп береді. Несиеге субсидия жасайтын ұйымдар бізде ол аграрлық несие корпорациясы және даму кәсіпкерлікті дамыту қоры. Осылар арқылы біз жеңілдетілген несие ала аламыз. Мына жерде даму кәсіпкерлік қоры бойынша айтып кететін болсақ, мысалы, қандай да бір екінші деңгейлі банкке бардыңыз, сіз айтасыз, мен даму арқылы несие алғым келеді дейсіз, жеңілдетілген. Олар кәдімгі сіздің барлығыңыз тексеріп, қандай да бір сумманы сізге одобрение берді. Мысалы, мен өз жағдайымда айтатын болсақ, даму қоры арқылы 6%бен 2021 жылы мен 5 миллион теңге алғанмын. Ол жерде қалай маған 6%-ға түсті? 6% деген өте тиімді ұсыныс. Банктың келісім шарты бойынша мен 18%-бен алдым ол кредитті. Бірақ даму кәсіпкерлікті қолдау қоры 12%-ын мен төлеп берем деп өзіне субсидияға алды да, сәйкесінше 6%-ын ғана мен төлеймін, сол арқылы ол кредит маған 6%-ға түсіп тұр. Жалпы бұл жұмыс істеу системасы осылай. Даму қорында өзінің көптеген жобалары бар, субсидия беретін. Залогпен береді, залогсыз береді, өзінің сайтына өту арқылы бағдарламалармен таныссаңыздар болады. Екінші біздің жеңілдетілген несиелер беретін ұйым ол аграрлық несие корпорациясы. Оның бірнеше негізгі үш түрлі продуктысы бар. Ол деген үш түрлі бағдарламасы. Ол біріншісі кең дала, агробизнес және іскер. Осы үш түрлі бағдарламасы. Кең дала бағдарламасы бойынша сіздер егіспен айналысатын болсаңыздар, осы кең дала арқылы бір жылдық айналымға ақша аласыздар. Яғни егінді егіп, орып, сатып болған уақытта қайтаратындай қылып, төмен пайызбен несие алсаңыздар болады. Екіншісі
агробизнес саласы, агробизнесте аты агро деп тұрғанмен бұл теплица болсын, агробизнеске аласыз. Одан бөлек қалалық жерде жасалатын кез келген бизнеске де осы бағдарлама арқылы алуға болады. Іскер бұл кім мал шаруашылығымен айналысқысы келеді, сол адамдарға арналған несиелік бағдарлама, яғни 6 миллион теңгеге дейін береді. Бұл жерде жаңағыдай етті, сүтті бағытта мал аламын, немесе мал бордақылаймын дейтін болсаңыз, осы бағдарламаға жүгіне аласыздар. Толық ақпаратты тағы да agrokredit.kz сайты арқылы біле аласыздар. Сол жерде іскер бағдарламасына онлайн түрде өтінім де беруге болады. Келесі біздің бағдарламамыз несие бойынша жастар несиесі. Именно қазір 2023 жылы басталған бағдарлама. Жастардың кәсіпкерлігін қолдау мақсатында кез келген кәсіппен қатысуға болады. Тек қана жаңағыдай алкогольдік өнімдер, қару-жарақ өнім жасаймын деп қатыса алмайсыз. Қалған кез келген кәсіппен қатысуға болады. Жастардың кәсіпкерлік бастамаларын қолдауға арналған 2,5% берілетін несие шарттары өте жаңағыдай қолайлы. Тек бір қиындығы бұл жерде залог беру керек. Сол нәрседен ғана көп адам қиналады. Егер залогыңыз бар, жаңағыдай залогыңыз бар, кредиттік историяңыз бәрі таза болатын болса, онда міндетті түрде бұл кредитті алу шансыңыз өте жоғары. Қатыса аласыздар тек жеке кәсіпкер болып, яғни ИП ашып, ИП-ның ашылғанын ешқандай 5 жылдан асып кетпеу керек, ал ашылу датасына ешқандай проблема жоқ. Бүгін ашып, ертең заявка берсеңіз де болады. Несиені алудың енді шарттарына толықтай тоқтап кетсем, жастардың несиелеу бағдарламасы 5 миллион теңгеге дейін грант береді, несие береді сізге, несиені қайтаруға міндетті. Несиенің мерзімі шағын несиелер 5 жылға дейін беріледі, ал егер мал шаруашылығын алатын болсаңыз, онда 7 жылға дейін алуға болады. Тағы да бір үлкен плюсы, мен алдында айтып кеттім сабақтың басында, егер несиемен кәсіп ашқыңыз келсе, онда оның сізге каникулы болу керек. Яғни 1 жыл, 1,5 жыл, 2 жыл деген секілді сіз бір оборотқа ілініп, аяққа тұрып алған соң барып қайтаратындай жағдай болу керек. Ал дәл осы жастардың несиесінде сондай мүмкіндік бар. Яғни сіз кәсіпті жасайсыз, сосын барып қайтаруға мүмкіндік берген. Бірақ өзіңіз қалаған уақыт емес, несиені алу уақытының 3-тен 1 уақытына дейін каникул алсаңыз болады. Яғни 5 жылға алсаңыз 60 ай, 18 айға дейін каникул сұрай аласыз. 7 жыл болса 84 айға аласыз, оның ішінде 27 айға дейін сіз каникул сұрасаңыз болады. Яғни сол уақыттан кейін барып қана төлеп қайтарасыз. Жас аралығына шектеу қойылған, 25 пен 35 жас арасындағы адамдар ғана қатыса алады, 35 жасқа толмаған болу керек. Айналым қаражатын толтыру мақсатында алуға бола ма? Байқасаңыздар, гранттарды айналым қаражатын алуға болмайды деп айттық. Ал дәл осы несиені айналым қаражатын толтыруға да алуға болады, тек 24 айдан аспайтын сұраққа береді оны. Несие алу кезінде жеке кәсіпкер ретінде тіркелу қажет пе дейді. Жеке кәсіпкер болуыңыз міндетті, жаңа айтып кеттік, несиеге тіркелгеніңізге 5 жылдан аспау керек. Жеке кәсіпкер немесе шаруа қожалықтары да қатыса алады. Жауапкершілігі шектеулі серіктестіктер қатыса алмайды бұл грантқа. Несиеге. Несиені қайтару тәртібі қалай? Ай сайын төлеп тұрамын деп алсаңыз болады, немесе 90 сайын, жаңағыдай 3 ай сайын, болмаса 6 ай сайын төлеп тұруға болады, 6 айда 1 рет, немесе жылына 1 рет төлеп тұрасыздар. Жұмыс жасайтын жастарға беріледі ме? Бұл жерде ешқандай шектеу жоқ, тек жеке кәсіпкер болып тіркелсеңіз болды. Жұмыс жасайтын болсаңыз, жасамайтын болсаңыз да қатыса бересіздер. Ал бастау бизнес деген жаңа айтып кеттік, грантқа қатысқан кезде кәсіпкерлік негіздерін өткендігіңіз туралы сабақты өтуіңіз керек деп, сондай сертификатыңыз болу керек деп. Бұл жерде ондай шарт жоқ, сертификаттың болуы міндетті емес. Өтінім беру. Несиесі бар, немесе бұрын жеңілдетілген несие алғандар, грант ұтқандар қатыса алады. Көп адамдар шатасып жатады, грантқа қатысқанмын, оны ұтқанмын, бұған да қатыса аламын ба деген секілді. Бәрібір бұл несиеге де қатыса аласыз, басқаға да қатыса бересіз. Тек қана просрочкаңыз соңғы 2 жылда 6 айдан асып кетпеген болу керек. Несиені алу механизмі қандай енді? Құжаттарды қабылдаушы оператор бізде Агрокредит, несие корпорациясы agrokredit.kz, сол жерде сайтына өтсеңіздер, өзінің арқылы агронесие платформасы бар. Сол арқылы онлайн түрде заявка беруге болады. 2023-ке 6000-ға жуық адамға беру жоспарланған. Әлі де көп жерде қаржы бар. Қатыса аласыздар. 2024-ке де солай жоспарланып отыр, 25-ке де солай жоспарланып отыр. Жыл сайын 30 миллиард шамасынан жоспарланып, жалпы 3 жылда 90 миллиардтан астам сума жастарды қаржыландыруға бөлініп отыр. Жалпы бірінші сіз заявка бересіз, Агрокредит корпорациясы сізді
Сіз бірінші заявка бересіз, агрокредит корпорациясы оның барлығын тексереді, сізге кредит беруге бола ма, болмай ма, залогыңыз өте ма, өтпей ма, соның бәрін тексереді. Барлығын дұрыс деп өткеннен кейін әкімдік құратын комиссия болады. Акиматқа айтады, сіздер егер акимат мына жобаны қолдаса, біз несиені беруге дайынбыз деп. Комиссия алдында сіз жобаны қорғап шығасыз, жоба комиссиядан өтетін болса, уже несие сіздікі. Несие бойынша кепіл ретінде не ұсынуға болады? Несие бойынша кепіл ретінде не ұсынуға болады? Жылжымайтын мүлік, ол деген сіздің үй жайыңыз, ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер учаскелерін, арнайы техникаларды қоюға болады, және несие қаражатымен сатып алынатын мүлікті кепілге қоюға болмайды. Кейбір мысалы даму арқылы алатын несиелерде алып жатқан коммерческий помещение болатын болса, оны залогқа қоюға болады. Ал бұл несиеде ондай қарастырылмаған. Иесі рұқсат берсе, кез келген адамның мүлкін сіз кепіл ретінде қоя аласыз. Кепілзат бизнес ашылатын елді мекенде болуы міндетті емес. Мысалы, сіз Алматы қаласынан осы несиені алып жатсаңыз, кәсіпті сол жерден ашуыңыз керек. Ал бірақ ол үшін қойып жатқан кепілзатыңыз ол қалада болмаса ештеңе етпейді, қабылдай береді. Несие алу үшін несие тарихы қандай болу керек? Өтінім беру мезетінде мерзімі өткен, заявка беріп жатқан кезде счетыңыз аресте болмау керек, просрочкаңыз болмау керек. Ал соңғы 2 жыл ішінде банктердегі жалпы әртүрлі қаржы ұйымдардың алдындағы мерзімі өткен берешегіңіз 180 күннен артық болмау керек. Және де салыққа қарызыңыз болмауы міндетті. 1 тиын болсын, 1 теңге болсын салыққа қарызыңыз болса, сіз несиені ала алмайсыз. Мал шаруашылығы бойынша несие алуға қандай талаптар қойылады? Қора-жайдың болуы, жем-шөптің бар екендігін немесе сатып алу қаржысының бар екенін көрсетесіз. Ветеринарлық, санитарлық жағдайдың жағымды болуы, яғни сіз сол мал шаруашылығын алып жүзеге асыратын аймақта ешқандай ауру сырқаудың жүріп жатпағандығы, аналық бас санының азаймауын қамтамасыз ету, яғни сіз аналық бастарды алып, оларды ары қарай сатып жіберіп немесе сойып тастамайтыныңызды дәлелдеу керексіз. Яғни сондай жоспар құрып бару керексіз. Мал шаруашылығымен көп адам осы салаға, осы несиені алғысы келеді. Ол жерде мал шаруашылығымен қатысатын адамдардың алатын малдарына қатысты қойылған шектік бағалар бар. Ол экранда көріп отырсыз. Мысалы, тауарлы сиырлар алатын болсаңыз 300 мың теңге, қой алатын болсаңыз жастарына қарай 40 мың, 50 мың теңгеден әрқайсының өзінің асыл тұқымдықтарына байланысты. Жылқы алатын болсаңыз 400 мың, 480 мың, 600 мың деген секілді өзінің бағалары міндеттеліп қойылған. Қаржыландыру туралы шешімдерді қабылдауға қатысты мәселелер. Несиені қаржыландыру туралы шешімдікті әкімдік құратын комиссия қабылдайды. Яғни, сізге несие беруге бола ма, историясы бәрі таза ма деп агрокредит корпорациясы тексереді, бірақ соңғы шешімді акиматтағы комиссия айтады. Комиссия отырысы айына кемінде 1 рет жасалады. Бизнес жобаларды іріктеудің негізгі критерийлері бизнес жобаның өзектілігі, негізділігі, экономикалық негізділігіне байланысты іріктеледі. Несиені алғаннан кейін мақсатсыз кәсібіңізге емес басқа бағыттарға жұмсап қоятын болсаңыз, қарыз сомасын 25% айыппұлмен қосып қайтаратын боласыз. Қандай мақсаттарға несиені алуға болмайды? Бірінші, жылжымайтын мүлікті, оның ішінде мал шаруашылығына арналған уақытша тұрақты үй жайларды сатып алуға, оған ремонт жасайын деп несиені ала алмайсыз. Бағалы қағаздарды сатып алу, портфельдік инвестициялар, яғни акциялар сатып аламын деп бұл несиені алуға болмайды. Қару, оның ішінде қару өндіруге арналған құрамдас бөліктерді, оның ішінде есірткі заттарды, азаматтық айналымнан алынған басқа да мүліктерді өндіру немесе сатып алу үшін бұл несиені алуға келмейді. Ойын бизнесін ұйымдастыруға әртүрлі ойын автоматтарын аламын деп қатыса алмайсыздар, яғни лотерея ашамын деген секілді кәсіптер бұл несиеге ұсынуға келмейді. Жалпы кәсіпке қаржы тарту көздері осындай, сіздерге әртүрлі бағыттарды көрсетті. Қайсы бағытын өзіңіз сараптап таңдайсыздар. Бірінші мен ұсынатым сол жаңағына 3F-ті пайдаланып, айналаңыздағы адамдардан қаржы тартып көріңіз. Одан кейін егерде тиімді шарттармен нұсқалар шығып тұратын болса, инвестордың қаржысын қолданыңыз. Мемлекеттік гранттарға қатысу өте тиімді нұсқа, бірақ та бұл жерде конкурс болатындықтан бәсекелестік жоғары болады. Мысалы, бір орынға, бір грантқа 5-10 адам таласуы мүмкін. Сол үшін де ол жерде ұту шансың сәл төмендеу болуы мүмкін. Бірақ та міндетті түрде қатысып көруге тұрарлық нұсқа. Ал егерде
болмай жатқан жағдайда, залогтарыңыз бәрі болатын болса, міндетті түрде жастардың несиесін пайдаланыңыз. 2,5%-бен алатын несие өте тиімді ұсыныс. Кішігірім кәсіпті бастай аласыздар. Сөз соңында тағы айтарым, сол кәсіпті болыңыздар. Әрбір адам өмірінде кемінде бір рет кәсіп бастауға, кәсіпке кіріп кәсіп жасап көруге міндетті. Сондықтан да әрқайсыңыздың кәсібіңіз, соның ішінде табысты кәсіптеріңіз болсын.